Елімізде үш бірдей рекорд жаңартылды. Айтулы оқиға Елорда күніне орай ұйымдастырылған турнирде орын алды. Түркі әлемі көз тіккен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының республикалық іріктеу орталық алаңда ұйымдастырылып, оған республиканың әр өңірінен таңдалған ең мықты 19 спортшы қатысты. 5 сайыс бойынша тартысты. Шараға ұйытқы болған қала әкімдігі мен Толағай ұлттық спорт федерациясы. Қай өңірдің палуаны жеңіске жетті, кім рекорд орнатты, толығырақ әріптесі Маружан Серіктің сюжетінде. Жұдырығы тоқпақтай, жауырыны қақпақтай, қазақтың батырлары бүгінгі күніне өнер көрсетейін деп отыр. Барша қазақ еліне сәттілік тілеймін, қазақ батырлар жасай берсін. Көшпенділер ойынына 2 айдай уақыт қалды. 100-ден аста мемлекеттен 100 мың спортшы мен турист келіп, 21 ойын түрінен сайысқа түседі. Оның 11-і Қазақтың ұлттық ойыны. Бір ерекшелігі биыл тізім Толағай алыптар сайысымен толықты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жай ғана көп сайысты турнир емес, ерлердің күш жігерін, ептілігі мен төзімділігін сынайтын нағыз дода. Жарыс 5 түрі бойынша болады. Бірінші тас көтеру, екінші найзаны уақытқа лақтыру, үшінші 100 килограммдық қапты арқаға салу, 4-ші бүріне, 5-ші нәжірдегі тұрған 3 килограмм арбаны сөйрейміз. Сондықтан қазақтың жігіттерін мақсаты айқын. Бүгін баршаларыңыз сәттілік тілеймін. Мақсат әлемдік деңгей, мақсат біздің қазаққа жұмыққандарын шығару. Талас тартысты болды. 3 бірдей рекорд жаңартылды. Ресейдің Қорған қаласынан келген Азамат Бектасов жеңісін қала күніне арнады. Елордаға 26 жыл толуына орай 82 килограммдық герді бір қолымен 28 минутта 26 рет көтерді. У меня гордость, что я первый раз был здесь и установил рекорд в Казахстане в такой тяжелой гире 82 килограмма. И поднял ее не за 30 минут, а за 28, то есть намного быстрее, да. Чувство гордости, поддержка была просто запредельная, я это все чувствовал, когда кричали, я усталости не чувствовал, так, как поддержки этой, я очень рад. Ал Гиннес кітабына енген 5 түркін қазақстандық рекордшы Қара Геленвагенді тісімен 30 метрге дейін сүйреп рекорд жаңартты. Қарап отырсыңдар, қандай рекорд жаңартуда тісінің күшімен ғана осы көлікті алға итеріп келе жатыр, тартып келе жатыр. Мұндай дүбірлі додалар салауатты өмір салтын насихаттап қана қоймай, қазақтың ұлттық ойындарын әлемге танытады дейді ұйымдастырушылар. Барлықтарыңызды осы жетістіктермен құттықтаймын. Осындай бағдарламаға былтырдан бері дәстүрге айналып келе жатқан Толағай алыптар сайысы да біздің бағдарламамыздың дәстүрлі шарасы ретінде өзінің ойып тұрып орын алды. Елордамыздың ең негізгі алаңы қалалық алаңда осымен екінші рет сіздермен жүздесуіміз. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Елордамыз жасай берсін, күлтене берсін. Сайыс нәтижесінде Түркістан облысынан келген Азамат Мақұлбеков топ жарып, бірінші орынды иеленді. 1 миллион теңге ұтып, белбеуді тағып, дүниежүзілік көшпенділер сайысына жолдама алды. Айта кетейік, бас қалада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойынын өткізуге 8 миллиард теңге бөлінген. Қазір Елордада шетелдік қонақтар үшін 32 қонақ үй дайындалып, 320 ат, 130 көлік жалға алынып жатыр. Аружан Серік, Бауыржан Қуандықов, Атамекен Бизнес.